Алматыда ұлт жоспары аясында өнер, ғылым, спорт саласындағы бірқатар мәселелер талқыланды. Отырыста қалалық ішкі саясат басқармасы қызметкерлері, қоғам белсенділері, сондай-ақ Қазақстан халқы ассамблеясы мүшелері белсенділік танытып, тарихи маңызды құжатты жүзеге асыруға дайын екендіктерін жеткізді. Елбасының игі бастамасына тиісті қолдау білдіру мақсатында өз ойларын ортаға салды. Осы 100 қадамды тек қана қадам ғана емес, оны нақты механизм екенін түсіндіріп, соны өз ұсыныстарын беріп келеді. Сондықтан бүгінде осындай іс-шара өтуде, біз өзіміздің ұсыныстарымызды жинақтап, оны талқылап, жоғары жаққа қарай жіберетін боламыз.